Машина шоқалақтап секіріп, ойқы-шойқы жолда ызылдап жүрісі өнбейді. Алдан түк көрінбейді. Әлгі ертегілердегі таусоғар мен күлтаусарлар шайқасындай құм, қар жентек-жентек машинамызды сабалап, құм қойнауын әңкі-тәңкісі шыққан. Екі мәрте оппа қарға тығылып, әзер шығарып алдық. Өлдім-талдым дегенде жылт еткен жарық көрінді. Әупілдеген екі барақ ит алдымыздан жүгіріп шығып, шабалана үрді. Қора-қопсыға жанай салынған үйге тақап тоқтай қалғанда, есіктен тонын желбегей жамыла бір жігіт жүгіре шықты. «Кет, әй, әрі кет!» деп итерді, апарып үйшіктеріне қамады. «Кел, келіңіздер!» деп басса, техникті ғана танып, біздерге таңырқай қарап, үйіне бастады. «Жаурап қалмадыңыздар ма? Жол ұзақ, күн болса мынау боран дегендей. Мен свет берейін, қазір шабанканы қосайын», – деп серейген ұзын жігіт қалбалақтап қалды. Тыр-пыр етіп шабан движогы оталып, лып-лып электр жарығы жанды. Біз үйге жаурап кірдік. Бетінің қызылы тамған, толықша келген ақсары келіншек үй ішін жиыстырып, төрге көрпе төсеп жатыр. Бекболов бірден тапсырма бере бастады: «Пешті жағып, шайларыңды әкеліңдер, келінжан, тездет, тоңып қалдық». «Қазір, қазір, ағалар». Дөңгелек үстел үстіне қант, май қойып, шай әкелгенше, Бекболов таныстыра бастады: «Мына кісі бәріміздің бастығымыз», – деп мені мақтап-мақтап талай жерге апарды. Өзі газетке шыққан менің әңгімелерімді оқығандығын танытып, үлкен жазушы деп дардай қып қойды. Бүріскен су торғайдай әптер-тәптер шығып, мыжырайған Ережепов пешке кіріп кете жаздап қақталып отыр. Ал осындай сапарларға әбден еті өліп кеткен Ертай ширақ қайта қунақ қағады: «Мынау әлгі жылқышымыз Саттар, мынау келіншегі Гуля». Шаймен бірге сыңғырлап бөтелкелер келді. Ережепов көзі тұнып, екі рет қырлы стаканмен тартқаннан кейін кәдімгідей сөйлей бастады: «Ал, басеке, мен мына Саттармен Қаншеңгелге барып келе қояйын», – деп Бекболов орнынан тұрды. «Келін, шырағым, соғым етінен молырақ сал. Мен де әлгі пошташыға шаруам бар еді, сендермен бірге барайын», – деп госстрахтың бастығы Ертай да оларға қосылды. Ережепов машинадан сөмкемді алам деп далаға бірге шығып кетіп еді, көзі тіпті атысып кетіпті. Үстелде тұрған арақтан дәу бір стаканға лүпілдете өзі құйып толтырып алды да, лықылдата жұтқан ай. Шөкім нанды иіскелеп, бірдеңелерді мұрнының астына міңгірлеп айтқан бойы қылжиып ұйықтап кетті. Бұрышқа көтеріп апарып жатқызып, үстіне тонын жаптым. Бұл кісі де көтере алмайтын болыпты. Әйелі басқа күйеуге тиіп келгелі осындай болып жүр деген аптал арыстандай жігіт еді. Қазанға ет салып болып, дастарханның шетіне тізе бүккен келіншек бұрышқа немқұрайлы ғана көзін қиығын салды. Өзі түк ішпейді. Енді осыдан мәңгіріп, ертеңгісін бірақ оянады. Өте білімді жігіттің төресі еді. Шамның білтесіндей таусылып бітіп барады. Дастархан үстіне бір шиша арақ әкеп қойды. «Оқымысты қайным, жаурап келдің ғой, кел, мынадан тартып жібер». «Жаңа айттым ғой, мен ішпеуші едім». «Онда менде таза спирт бар», – деп сандығын сарт-сұрт еткізіп ашып, ішінен әскери фляжка шығарды. «Ем үшін, қарашы, түшкіре бересің, денеңді суық буып алған. Шынында да мұздап жайым болмай тұр. Жасым 29-да дейсің бе? Күйеуім 36-да, ал өзім», – деп сылқ-сылқ күлді. «Өзім биыл 26-ға шығамын». Мә, мына келіншек менен де жас екен ғой. Жұп-жұмыр білегі мен толық омырауына көзім еріксіз түсіп кетті. «Оқымысты қайным-ау, жеңгеңнің ниетін қайтарма», – деп стаканға жартылай фляжкадан спирт құйды да, бір шыны таза су әкеліп берді. Жарқылдай күліп, денесін тақай жаныма отыра кеткенде, жылы ағыс бойыма жүгіріп өтті. «Ем үшін демалмай тартып жібер». Әрі сәрі боп отырып: «Ақ жеңеше, бірінші сіз алыңызшы». «Әй, шешек-ау, мен тамақ істеймін ғой». «Мейлі, оқымысты қайным айтқанда, уда болса дәм болар», – деп өз-өзінен құйғанды ары бұрылып сіміріп алды да, артынан су ішіп біраз отырып қалды. Бері бұрылғанда жанарында лыпылдаған от тұтаныпты. Әдемі, жан жадыратар жымиысы қандай! «Нартәуекел, ала ғой, қане, қайным». «Иә, денсаулығы үшін», – деп көзімді шарт жұмып тартып кеп жібердім. Ауа жетпей тұншығып барамын. «Мынаны жұтып жіберіңіз», – деп мөлтілдеген кеседегі суды ұсынды ақ келіншек. Іш әлемім өртеніп барады. Лезде бусанып, жаным жадырап шыға келді. Темір пештегі лаулаған оттан ба, үй ысып бара ма, арқама жапқан тонымды сырып тастадым. Көзім шырадай жанып, артынан ішкен екі кесе ыстық шайға балбырап, балқып, ішкі әлемім ыстық ағысқа толып, рахат күйге бөленіп, толып шыға келдім. «Әбден буын буыныңызды суық қармап қалыпты, кел, теріңді сүртіп жіберейін», – деп әппақ жұмсақ сүлгімен бет аузымды бір қолымен сүрткіштеп, екінші алақанымен арқамды сипалай ма, әйтеуір бір рахат әлемге жаным бөленіп. Бүкіл денем жадырап, шаттық әнін сала жөнелді. Оқымысты қайным-ау, кел енді, кішкене ғана ішсеңіз, түк те болмай, бір жола сауығып кетесіз. Манағыдай емес, өзімнің де тағы ындыным құрып, зейінім соған ауып тұр. Мына бұлықсыған әдебін келіншек тағы қышаса деген емексі ой буады. Терлеп жақсы боп қалдым, жетер, жеңеше. Жеңгеңнің тілегін қайтарма. Суық әбден сорып тастаған, сүйек-сүйегіңе дейін өтіп кеткен. Егер мынаны ішпесең, кейін кеселденіп кетесің. Ақ, жеңеше, оның бәрін қайдан білесің? Мен көп нәрсе білемін, қайным. Қазір су әкеп берейін. Менен кейін ол да тартынбады. Темір пеш үстінде қазанда жылқының сұр еті шырқ-шырқ қайнады. Үй іші ыстық па, жоқ спирттен бе, терлеп ап жөнелдім. Шыр етіп бала жылады. Келіншек лып көтеріліп, толқи басып, мен қазір дегендей ыммен білдіре түпкі бөлмеге кіріп кетті. Баласын ұйықтатып қайта кіргенде келіншек тіпті ажарланып кетіпті. Екі беті албырап, ерні қызғалдақтың үлбіреген қауызындай қызара толып, көзі жарқырап, үстіне жеңсіз көйлек киіпті. Үй ысып кетті ғой, дейді менің сұқтана қарағаныма қысылғандай. Таралған екі бұрым шашы ұзын арқасын еркелей қағып, бөксесін ұрады. Ол отты қағыстырып, сорпаны сапырып, етті аударыстырып жатқанда шыдай алмай орнымнан қалай түрегеліп, арт жағынан барып қапсыра құшақтағанымды білмеймін. Оның қолаң шашын сипап, өзіме тартқанда ол күле бұрылды. Өй, қайным-ау, етті сапырайын да, деді зілсіз үнмен сыбырлай. Мен еркінсіп кеттім. Аппақ мәрмәрдай мойнынан, жұпар иісті омырауынан, топ толық ерінен өліп өшіп сүйе бастадым. Шешегі-ау, жүр, ана бөлмеге барайық, деп еркелей назданған келіншек түпкі бөлмеге жетектей жөнелді. Аппақ сейсепті көрпе жапқан жерге төсек салып қойыпты. Сол бұрышқа барып, шырт еткізіп жарықты өшіріп, шешіне бастады. Күмпиген төсекке сүңгіп келсейші, деймін үздігіп. Қазір, дейді ол шашын түзей, көрпені аша беріп. Шыдасайшы, жаным. Алтынның буындай, күмістің суындай іңкәр көңіл алып ұшып барады. Күн сіңген, сүт сіңген, уыз иісі бұрқыраған, топ толық ұршықша иірілген піскен әңгелектей жас келіншек есімді алып, елжіреп, алыс-алыс арман тауларынан асып кетіп барамын. Шаттық шыңдарына биіктеп келемін. Не деген ғажап әлем, сиқырлы дүние! Мың ғасырда бір-ақ рет келіп кететін нағыз рахатстан ұжмақ есігін ашып, төрін ұсынып, таңғажайыптармен таңғалдыра таныстырып, есімді алып барады. Бәрін-бәрін ұмыттырып, естен тандырып, есеңгіретіп барады. Қыз Жібектің желкілдеген әсем көңіліндей, Ақбаянның ақжарқын пейіліндей, Қызғұртқаның сағынышты сазындай әлдилеген ақ ұлпа аппақ сезімдер тұтқында шахид болып кетсең де, арманың болмас сірә. Аппақ шуда-шуда бұлттар үстімен желбірей ұшып келемін, ұшып келемін. Ағараңдаған ақ періштелер тым биікке алып ұшып әкетті. Көзім ілініп барады екен, селк ете ояндым. Аналар келіп қалса қайтеміз? Ол мойнымды құшақтаған білегін алып, мекірене керілді. Малдың бүкіл документін, актілерін түні бойы толтырып, таңертең ғана әкеледі. Олар Қаншеңгелге ғана барып келеміз деді ғой. Иә, Қаншеңгелдегі пошташының үйінде. Сонда ауылдан ветврач, управляющий, бәрін шақыртып, документтерді толтырып жатыр. Мені алдап тастап кеткен бе сонда? Шырт ете ашуланып, орнымнан қарғып тұрып кеттім. Таңертең бірақ келеді. Түнімен карта соғып, арақ ішеді. Аппақ сазандай бұлықсыған келіншек артық кемі жоқ аппақ тәнін жарқырата көрсете, еш қымсынбай түрегеле бастады. Не болды, жаным, деп тік тұрған мені жалаңаш күйі қыса құшақтап, құшырлана сүйді. Манағы бір сәттік жойқын сезім, асығып аптыққан қызба мінез, сап басылған қатталданғаныма ішімді удай өкініш тілгілейді. Қойныма суық жылан салып жібергендей қиналдым. Мені бәрің алдағансыңдар ма сонда? Қайным-ау, жаным, не болды соншама? Жаңа киімді бірден батпаққа салмас болар. Қызығымызды лайламашы, қойшы, жаным. Оның жәдігөйлене жалына бастағанына ішім мұздап, лезде қатайып алдым. Қойшы, жаным, міне, денең де лапылдап тұр. Тундрада жаурап келген қонақты әйелімен жатқызып жылытады екен. Сен де енді ауырмайсың. Шоферімді да, машинаны да алып кеткенін қарашы. Қойшы, жаным, деп тығыршықтай келіншек жұп жұмсақ үнмен бөбегін сипағандай сылап сипап өбектей бастады. Әйелдің демі айналып төңкерілгені, сыбырлағаны, бәрі-бәрі жаныма майдай жағып барады. Бірақ сыр бермегенсіп, сазарып, қатайып алдым. Неге сонша қапа боласың? Тікен ішінде де гүл болады, батпақта да алтын жарқырап жатады. Өмірдің осындай сәттілігін сезініп, дәнін теріп жемесең, аққан судай өте шыққан ғұмырыңда не қызық қалады? Түп түзу жол да жалықтырады. Анда мында өстіп бұзып қоймасаң, несі қызық? Сен көрінгенмен өстіп жата кетесің бе деген суық Сұрақ көкейімде тіреліп тұрып қалды. Тас қорғысында да ыстық балқытады. Ол менің қолымнан тартып қайта жатқызды. Қайным-ау, мына келіншек әбден бұзылған, көрінген еркекке көз сатады екен деп ойлап қалдың ба? Менде ар-намыс бар. Көрінген кешіп өтетін жайдақ су салдақ емеспін. Есіңде сақта, жаным. Сенсең сен керіп келген бетте ұнап қалдың. Жер бетінде қыбырлаған қаншама адам бар, бірақ саған бұйырғаныма шын бақыттымын. Өйткені сен маңдайы жарқырап туған нағыз алтын айдарлы ертегімсің менің. Сенесің бе? Сені осыдан бір ай бұрын түсімде көргенмін. Жаңа кіріп келгенде таң тамаша болдым. Мен ылғи осылай болашағымда түсімде көремін. Бақсылығың бар ма, тәуіпсің бе? Е, жоға, бірақ келешекте болатын жағдайларды түсімде алдын ала көріп қоятыным бар. Ылғи осылай. Апырай, мен түк көрмеймін, тіпті түкке сенбеймін. Білесің бе, армандай берсең, алыс таудың шыңына да шығасың. Міне, бүгін сенімен жолықтым. Бақыттымын. Мұндай бақыт бұйыра бермейді. Ол өліп өшіп қайта сүйіп, құшақтап еркелете бастады. Шынында да жомарт бақыт құсы басыңа қонды деген осы ма екен? Келіншектің ыңғайына көніп, бұлықсыған денесіне көміліп, арман тауларына қалықтап барамын. Ләззат атты таңғажайып әлем есігін ашып, бәрін-бәрін тарс ұмытатын, аппақ нұрға бөленіп, гүл-гүл жайнар қайран шақтар-ай. Ауызғы бөлмеде қаңғырлап шелек құлады. Тасыр-тұсыр етіп есік ашылды. Шошып тұра бергенімде, жаным, ол Ережепов қой, есін білмейді, далаға шықпақшы. 100 грамм құйып берсең, өлген өгіздей былқ етпей, сөткелеп ұйықтайды, деді келіншек ыбысты құшағына қыса. Тұрайық дедім де тез киіндім. Ережепов даладан қалтырап, дірілдеп, жылан қуған көжектей бүрісіп, сұрқы қашып, көзі бағжаңдап, дөңгелек үстел жанына сұлқ отыра кетті. И, күннің суығын-ай, кел, жылыну үшін кішкене алып қояйық, деп келіншек алдына арақ құйылған стаканды қоя салды. Анау дауыл күнгі қураған жапырақтай дірілдеп, стаканды екі қолымен ұстап, езуінен тамшылата тыжырына жұтты. Әншейінде шәушиген беті тіпті күйген терідей тырысып-пырысып, жұдырығымен аузын, басын сүрткіледі. Сүт пісірімдей тұнжырап отырды да, бөтелкені алып, тағы өзінен өзі құя бастады. Сіздер үшін, күнде мұндай той бола бермес, деп тағы сімірді. Арақ ішкенде ашырқанып, бет әлпеті шөпшиіп, бір уыс болып тыжырынып, біреу желкелеп батпақ жегізгендей әбден қиналады екен. Ет балбырап пісіпті, міне, түсіріп жатырмын, деп ұршықша қозғалған қызыл сары келіншек пештің түбінде дөңгеленіп жүр. Ережепов шынында да арақтан әбден жеңіліпті. Отырған орнында көзін жартылай жұмып, ес түссіз қылжиып қалды. Ауылдан шыққалы аузына түйір ас салмады ғой бұл сабазың. Күйіп кетеді ғой. Ішіне түскен шер шермені өстіп жынды сумен жуамын деп жүріп, бір жолата өртеніп кетеді ғой. Жігіттің төресі еді бұл кісі, нағыз интеллигент, білімді, жұмысты шыр айналдыратын мықты маман дейтін. Әйелі мұны тастап басқаға тиіп кеткелі бері осыған үйір болып, ақыры осындай сормаңдай күйге түсті. Ортадағы нән табақтағы еттің шетін де оя алмадық. Бір-бір кесе құрт қатқан сорпа ішіп, келіншекпен емен жарқын әңгімелесіп отырмын. Мыналар кешікті ғой, ертеңгісін бірақ келеді демедім бе, деді келіншек жайбарақат. Сағат тілі түнгі 3-ті көрсетіп тұр. Ыстықтап далаға шықсам, боран әлі ұлып тұр. Түнде әлдеқайдан аждаһаның қырылындай зәрлі запыран, тұла бойыңды тітіркендіретін жаман үн сарнайды. Жүрегім шым етті. Аласұрған бақсыдай ұйқы-тұйқы соққан бораннан денем мұздады. Жып-жылы ұядай үйге кірсем, лаулап жанған темір пеш түбінде келіншек жүрелеп кішкентай ағаш орындықта жылап отыр. Екі көзі қып-қызыл, жасы бетіне айғыз-айғыз ағады. Не болды, дедім сасқалақтап. Ұлан, Ұлан Керімбекович, кешірші. Кейде бақыттан бас айналып, осылай іштегі шер шеменді шығару үшін қатын деген өстіп жылап сықтап алатыны бар. Сіз мені бір жеңіл жүрісті салдақы деп ойлап қалдыңыз ау сірә. Жо, жоға, деп сасқалақтап қасына тізе бүктім. Мен де біреудің ерке қызы едім. Үйде бір ұл, бір қыз ғана едік. Ағам ерте үйленіп кетті. Мен студент болып, анау мынау жігіттерді менсінбей, көкірек керіп жүріп алдым. Тәкаппарлық жарға жығады. Үшінші курста Сағымға жолықтым. Әу, оны сіз танымайсыз ғой, атын неғып айтып отырмын? Ол физкультурный институтта оқиды, күрестен қала чемпионы. Ұзын бойлы, бұйра шашты әлгіні өлердей жақсы көріп қалдым. Мына ессіз жақсы көру де апиын секілді жындандырып, не істеп не қойғаныңды білмей қаласың. Онымен ресторандатып, анда-мында қонып қалып жүріп, жүкті болып қалдым. Төңірегінде өңкей спортпен айналысатындар, шетіне мақтаншақ, даңғой. Қалталарында уыс-уыс ақша. Түнімен сайрандап, күні бойы жапалақ секілді пырылдап ұйықтайды. Аяғым ауырлағаннан кейін үйленейік деп едім, өзіме тарпа бас салды. Немене деп сандалып отырсың? Әлі оқуды бітіруіме 2 жыл бар. 2 жылдан кейін көреміз. Оған дейін күн санап өсіп бара жатқан ішімді қайтемін десем, басымды қатырма көп, алдырып таста. Сен ақ бәле болдың ғой жабысып деп, қанша жылап, жалынып, жалбарынсам да тастап кетіп қалды. Жолы жіңішке біздер жылағаннан басқа қолымыздан не келеді? Әбден жылап-жылап амалым жоқ, дәрігерге бардым. Не керек, бала өсіп кеткен, 4 айдан асқан, алдыруға болмайды. Жалындым, ақша ұсындым. Көнбеді. Талай жерді шарладым. Сағым да сол кеткеннен жоқ болып, мүлде көрінбей кетті. Шарадай басым шақшадай болып, өз перзенті ғой, бірдеңе ойластырар, некемізді қидырармыз деп жатып кеп іздедім. Оны еш жерден таба алмай дал болдым. Өзім сабаққа да бара алмай жатып қалдым. 2 айдай өткенде барып Сағым қалада деген хабар естідім. Бірақ ол мені іздеп келмеді. Бір күн күттім, 2 күн, ақыры оған аяғыммен өзім іздеп бардым. Медеудегі түнгі ойынханада бір топ жолдастарымен шала мас болып дуылдап отыр екен. Сағымның қолтығында ұзын тырна сирақ желбіреген сары шашы иығын жапқан тыриған арық қыз тіпті ұялу, қымсынуды білмей жабысып, қайта-қайта сүйіседі. Сағым мені кеудемнен итеріп, сүмелек иттей қыңсылатып, зар жылатып қуып шықты. Енді көзіме көрінбе, ішіңдегі менің балам емес, міне мыналар куә болады. Кет дегенде ит те кетеді, жоғал деп шапалақпен салып-салып жіберген ай. Медеуден әбден тауым шағылып, ебіл-себіл жылап қайттым. Несін жасырайын, мұншама масқара қарабет болғанша бір жола өлгім келді. Енді қалай өлуді ойлана бастадым. У ішем бе, арқанға асылып қалам ба, тамырымды қиып, ваннадан қансырап жатып көз жұмамын ба? Жан шығару дегенің қаншама азап екенін ұқтым. Егер кездейсоқ тірі қалсам, онда тіпті масқара болғаным ғой. Әңкі-тәңкі басым қатты. Бұл өмірде баланың парызы әке шеше бауырларына кір келтірмеу екен. Көпе көрінеу өліп кетсем, масқараланған әке шешем зар илеп сорлап қалады. Мүлдем жоқ боп кетсем ғой, қайтып бір жола жоғаламын мына қарғыс атқыр қу өмірден? Мойныма тас байлап, көлге секіремін бе, қайтемін енді? Ең сұмдығы, өлімге мойынсұнған жан сергектеніп кетеді екен. Екі хат жаздым. Біреуі Сағымға, екіншісі әке шешеме. Бойым жеңілдеп, хатымды жазып болып, кім арқылы берерімді ойладым. Санамды сапырылыстырып, құрбы достарымды жіктеп қарай келе Динаға тоқтадым. Дина деген жан досым, осы совхоздың қызы, ұят намысы бар. Басыңды қатырып қайтейін, оған бар сырымды, сұмдық шындығымды түк қалдырмай жырдай қып айтып бердім. Ол хаттарды екі мәрте қайталап оқып шығып, жабырқап, қабағы түсіп, салмақтана былай деді: Шолақ өзен тез тасиды. Сен тым қызба морт екенсің. Бәрін ақылға салу керек. Өзіңе ең қымбат өміріңді және сол өміріңді жалғастыратын құрсағыңдағы балаңды қалай өлімге қиясың? Тым келте ойлайды екенсің. Сені мен ақылды қыз ба деп жүрсем, қаншама жайсаң жігіттер соңынан өліп өшіп жүгірді. Біреуіне көз тоқтатып қарамадың. Паң болдың, тәкаппар болдың. Өркөкіректік орға жығады, сор жабыстырады. Шешілмейтін түйін болмайды. Қаншама жұбайлар бір перзентке зар болып, жете алмай зар жылап жүр. Алла саған сыйлады. Ғұмыр біреу, өмір бір ақ рет беріледі. Оны қадірлеу керек, аялап әлпештеу, бағалау керек. Кімнің басында болмай жатыр мұндай жағдай? Тек енді екеуміз бірігіп ойластырайық. Қажай берсең, темір де тесіледі, ұра берсең, қара тас та уатылады. Менің әрі қарай тірі жүруге әлім жоқ, мүжіліп біттім. Қап-қара мұң сор ішімнен таусылып біттім. Неге ғана маған осындай қасіретті басыма үйіп төгеді? Неге ғана бұл өмірге келдім екен? Қарғана зар жылағаным есімде. Дина шапалақпен осып-осып жіберді. Сен таза ақымақ екенсің ғой. Сені жын иектеп, шайтан азғырған ғой. Жап-жас үлбіреген өміріңді қайтып дәтің барып қиып кетпексің? Есіңді жи, басыңды көтер. Кейін кім біледі, қызығыңды осы баладан көрерсің. Бала емес, ол маған бәле болды ғой. Әкесі оңбағанның баласы қайбір жетсе ғой дейсің. Ғайбат айтпа. Ішіңдегі бала бәрін естіп сезеді. Ол әппақ нұрдан жаралған періште. Сол періште саған бақ әкеледі, бақыт сыйлайды, бәрін ұмыттырады. Осы бөбегіңнің күлкісі бар қайғыңды жуып кетеді. Дина құрбымның осыншама ақылдылығына таң тамаша болдым. Дәл бір 80-ге келіп, көпті көрген әжедей ақыл кеңесін беріп, бірде ұрысып, бірде жібектей есіле әңгімелер айтып, кешке дейін қасымнан шықпады. Томаға тұйықтық, жан адамдарға сыр ашпау қасірет екенін сонда ұқтым. Ішке түскен уайым-қайғыны ешкімге айтпасаң, түйінделе-түйінделе үлкейіп, ат басындай шер-шемен кеудеңді буып, қара тас қалың орман қайғы жамылып, ауру індетке ұшырайсың да үзілесің. Не өзіңе қол салып, бұл фәнимен қоштасасың. Сырласатын досың болғаны қандай жақсы. Дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады деген рас екен. Шын жолдасың шыңғырған шындықты бетіңе шыжғырып айта отырып, одан қалай жолын тауып құтылуды да ойластырады. Динаға шынын айтайын, екі дүниеде де алғысымды айтамын. Тірі көрер күнімді, жарық дүниеде өстіп тірі қалғаным тек қана сол қыздың көрегендігі. Не керек, сол күні кешке маған ұрсып-ұрсып алып, сені біздің ауылдағы бір жігітке ұзатамын, қаласаң, ертең келіп машинасымен алып кетеді деп тұр. Қарным шермиіп, байға тиетін жағдайым бар ма? Оның бәрін ойластырып, ол жігітпен әбден кесіп-пішіп келісіп қойдым. Бүгін бірнеше мәрте телефонмен сөйлестім, бар шындықты айттым. Ей, Дина, ақыл ауысқан жігіт болмаса, біреудің екі қабат қылып тастап кеткен салдақысын қалай жарғып алады? Міне, мәселе осында болып отыр деп Дина бәрін тәптіштеп түсіндіре бастады. Ауылында Сапар деген жамағайын ағасы бар екен. Өзі тумасынан жылқышы. Жасы біраздардан бір мүшелдей үлкен болғанымен, таза ауа, кең далада көкпар тартып, қымыз ішіп жүргендіктен сұңғақ бойлы 20-дағы жігітке бергісіз. Өзі екі рет үйленсе де бала болмапты. Дәрігерлерге қаралса, кінә Сапардан болса керек. Боранда қалып, суық өтіп, қатты ауырып, ауруханаға жатып емделген. Емделіп шыққанымен бедеу болып қалатынын ескерткен екен. Тағдырға не шара, сол жылқышы ағасынан бала керек, жар керек. Міне, Дина сол Сапар ағасына осылай да осылай деп бар жайды тәптіштеп түсіндіріп айтыпты. Гүлнар жеңіл жүрісті жаман қыз емес, салмақты, ақылды, тек ғашық боламын деп ұрынып қалды. Жігіт алмай тастап кетті. Тұр десе түрі бар, мінез де жібектей деп әбден мақтапты. Белден ұрған жыландай мен 80 ширатылып, 90 тарқатылып, қалың ойға малынып, ойланып отырып қалдым. Адамның үміті өшкен күні өлгені деген рас қой. Бұл өмірден мүлдем күдер үзген, таусылып біткен мен бұл ұсынысқа не дерімді білмей дал болдым. Шегінерге жер жоқ. Дина алқымдап, тақылдап қояр емес. Қайтсе де ол көндіруге көшті. Ақыры не керек? Жігіттің өзін көрейінші деппін. Өзімнің қас масқарам шығып отырғанына қарамай, ана жігіт мүмкін аузы басы қисайған, төрт мүшесі сау емес мүгедек не есалаң ба деген ой туды. Ауылы осы Алматыдан 200 шақырым күртіде. Ертесіне «Жигули» машинасымен келіп тұр ғой. Сапар шынында да жігіттің көркемі, көз тартатын ұзын бойлы тарамыс жігіт екен. Женпидің жанындағы «Шахта» деп аталатын асханадан түстік іштік. Лағманды жей алсамшы, өрттей қызарып, ұяттан өліп барамын. Жігіт те тіке қарауға жасқанып, сөзден қалған. Дина ғана екеумізге тілегін ақтарылды айтып жатыр, айтып жатыр. Сапарға перзент керек. Мына сәбидің өз баласы дейді. Еш уақытта жан баласын айтпайды, бетіңе баспайды. Анау басын изеп мақұлдай берді. Не керек, екеумізден де уәделерімізді алып, қолымызды ұстастырып, ағаштың тамыры ащы болғанымен жемісі тәтті. Екеуің осылай қол ұстасып, тату тәтті ұзақ бақытты өмір сүріңдер деп түс ауа бізді жолға шығарып салды. Оқуымды сырттай оқып, кейін бітіруге келістіретін де Дина болды. Жол жөнекей сықсыңдап жыладым. Ол тырс етіп үндемейді. Күрт өзенінің жағасына тоқтағанда ғана ақырын ғана шашымнан сипады. Гүлнар, Гуляжан, жылама. Мен сені енді ешқашан жылатпаймын, саған уәде беремін. Сені енді Гуля, Гуля жаным деп атаймын дегенде, басымды еңгезердей жігіттің кеудесіне қойып, еңкілдегенім-ай, ол күректей қолымен шашымды, иығымды, арқамды аялай сипай берді. Маңдайымнан шөпілдете сүйген-ай, рахмет дедім. Рахмет сізге, мың да бір рахмет. Аллаға сізге кезіктіргеніне мен мәңгі сендікпін. Көктем жаңа-жаңа шығып келе жатқан көк өзек шақ. Қырға қылтиып бәйшешектер шығыпты. Бәйшешектер биыл қалың шығыпты, береке болады деді Сапар. Оларды жұлмай-ақ қояйық. Екеуміз жағаны керіп, көбігі шапшып, таси ағып жатқан өзенге беті қолымызды жудық. Міне, Сапармен осылай жолықтық. Оған қосылғаннан кейін күзге салым нәрестелі болдық. Сапар керемет қуанды. Асып-тасып, бөбегін қолынан тастамайды. Ух, ол егде әйелдердей көкірегін жара күрсінді. Бағанағы алып-ұшпа сезім, спирт қызуы бәрі-бәрі ізім-ғайым жоғалған. Келіншектің әңгімесін елдей тыңдаған қалпы малдас құрған аяғым ұйып қалыпты. Қой, шай суып қалыпты. Құр әңгімемен отырып байқамаппын ғой деп ол орнынан лып көтеріліп, пешті төңіректеп кетті. Әңгіме әсерінен алған Қорғасындай ауыр ойдан арыла алмай тұнжырап отырмын. Мына ылжым-жылдым пысық үлбіреген келіншектің қара түнек зындан тағдырына, одан шығып күн шуақтанған бүгінгі ғұмырына қайран қалдым. Көкейімде кептеліп қалған талай-талай сұрақтарға жауап іздеп, 2 ай отырғанымда шай демдеп әкелген келіншек әңгімесін жалғады. Сапарға бала ұқсай ма демексіз ғой. Құдайдың құдіреті, бүкіл келбеті сыриған, ұзындығы айнымайды. Өз фамилиясына жаздырып алды. Міне, 2 жыл болды. Осылай жылқышы болып өмір сүріп жатырмыз. Жаз жайлауға сонау қырғыз жайлауымен иықтас Құмбелге шығамыз. Қыста осы құмды қыстаймыз. Жыл 12 ай малдаймыз. Енді міне, құдай берген баламыз мектепке қалай барады деп отырмыз. Ертегі сияқты өмірімді айтып, мылжыңдап басыңды қатырып жіберген жоқпын ба? Жоға, сіз жазушы екенсіз ғой, бәрін түсінеді деп айтып жатқаным ғой. Дина қайда, келіп тұра ма? Дина мына құдай берген туғанда сыйлығын алып келіп, құттықтап, 2-3 күн жатып кеткен. Мына баламыздың кіндік шешесі сол Орал жаққа күйеуге шығып кетті. Балалы шағалы. Елге жақсылық ойлаған жан бақытты болады, жақсылық алдынан шығады. Былтыр кішкентай сәбиі күйеуімен бізді іздеп келіп, жайлауда 10 шақты күн қымыз ішіп демалып қайтты. Оқуың не болды? Не болушы еді, тастадық қой. Шынын айтсам, масқара болған сол қалаға қайтадан барғым келмейді. Сапарымның тілеуін тілеп, бала шаға бағып, шай суын реттеп беретін әйелі болсақ та жарады. Оқу, оқу деп тапқан шапағатымыз қайсысы? Мектеп бітірісімен күйеуге тиіп кеткен қыздар нағыз бақытты, нағыз адал жар, асыл ана, кейін қасиетті әже, әне солар болады. Ал қалаға барып оқуға түсіп, тік аяқ болған студенттердің көбісі алаяқтанып, небір бәлекеттерді көріп біліп, арбадан бұзылған аттай жаман жолға түсіп кетеді. Қыздың бақыты ертерек байға тию, бұзылмай тұрып өзінің жарын табу. Әке шеше алыста, ауылда, қалаға келген қыздар селкілдеп қызық іздеймін деп неше түрлі жігіттердің құрығына ілінеді, арақ шарап ішеді, мас болады. Қайда қалай жатып қойғандарын білмей, екі қабат болып, неше түрлі кеселге ұшырап, баласын алдыртып тастайды. Түрлі дәрі дәрмек ішеді, еті үйреніп, соны қуаныш көреді. Олар ертең қалай ана болады? Кейін күйеуге тисе де, бала таба алмай бедеу болып қалады немесе жарымжан мүгедек сәбиді ілдалдап әзер табады. Өзінің ауру болғандағы баласы да кемтар болып, қасіретті өмірге душар болады. Көп сөйлеп кеттім бе? Шынымды айтсам, айтқаныңның бәрі рас. Әлгі жігітің қайда? Келіншек ащы мырс етті, көзінде от жарқ ете қалды. Оны қашан сұрайды екен деп отыр едім. Ол жоқ, төбелесіп пышақтап кетіпті. Өзі Якутиядан жасырып алтын, бриллиант таситын. Өлілерді тілдемейді. Талай қызды сорлатып еді, қарғыстары жібермеген шығар. Өзім де көп қарғыстап едім, бекер екен оным. Оның өліп қалғанын естігенде түбі солай болатындай селт етпедім. Бүкіл оған деген сезімдерің бәрі өртеніп өртеніп сөнген күл ғана болып қалыпты. Зырылдап өтіп бара жатқан уақыт бәрін ұмыттырады деген рас. Тағы бір кесе ішіңіз, деп кесемді алды. Тағы қандай сұрағыңыз бар? Мен журналист, жазушымын ғой, айып етпе. Көмейіңде тұрған бір сұрақты қойсаңшы. Ол не, ұялма. Мына келіншек опалы тағылым тәрбие жайлы көп мылжыңдады. Өзі қандай деп отырсың ғой. Түсінемін. Қанша еркектің құшағында болдың деп төтесінен сұрамайсың ба? Айтпай ақ қой. Жаңа ғана құмарлана иіскеген жұпар гүлім шоңайна тікен болып шықса қайтемін? Баяғы өзім өлердей ғашық болып, екі қабат болып, пышақтан өлген жігіт пен Сапардан басқа еркекке жолаған емеспін. Сенбейсің, ә? Өлердей шын сөзім. Бүгін саған бар сырымды, жырымды, шынымды айттым ғой. Жылқышының жас әйелі деп қылжақтап, емеурін білдіретіндер толып жатыр. Бірақ біреуін жақындатпаймын. Іштей сертім бар. Сапардың ақ төсегін, пәк сезімін ластағым келмейді. Ал бүгінгі ше, мен ше? Сені көргенде тым ыстық тартып кеттің. Жаңа айттым ғой, маған түсімде аян береді деп. Мың миллион жылдан бері білетін жақын адамымдай көріндің. Шын айтамын, бұдан кейін де ешкімге көз салмаймын. Сенбейсің бе? Білмедім деп күмілжідім. Шынымды айтсам, ренжімейсің бе? Неге ренжимін? Құдай бергеннің соңынан біреу еру керек қой. Ары бері соны көп уайымдап, қайтсем екен деп жүруші едім. Түсімде сенімен жолығатынымды көрсетті ғой. Саған мың да бір рахмет. Ол қайта көзіне жас алды. Біздер қатындар қауым өстіп жылап алмасақ, тұншығып өлерміз. Сөзімен бірге көз жасымды дайын тұрады. Қайтейін енді, арыстай атақты сенен жүкті болсам, ертең арыстандай ұрпақ әкелмеймін бе? Құдайға шүкір, тәубе, күпірлік ете көрме. Сен, ұлан, ренжімеші. Екеуміздің арамызда жан баласы білмейтін мәңгілік сыр болып қалсын. Құдай бергенім қайтып жалғыз тал болып қалады деп, мен тасмаңдай сорлы уайымнан сал-сал болып жүруші едім. Сені жолықтырған Аллаға рахмет. Ол мені сен деп атымды атап, теріс айнала құлшылық ете бастады. Спирттен бе, жоқ, мына келіншектің әңгімесі ме, басым әңкі-тәңкі. Ми қауашағының арасынан мың сан құмырсқаны өргізіп жібергендей әптер-тәптерім шықты. Ол өксіп-өксіп, қап-қара шашы жайылған қалпы екі иығы селкілдеп жылап отыр. Бір адымдай жердегі оған бірдеңе айтайын десем, тілім күрмеліп, барайын десем, зілзал болып, қозғалмаған күйі мелшиіп, тас болып қаттым да қалдым.